Биыл бірінші сыныпқа қабылдау 1 сәуірде басталып, 2024 жылдың 31 тамызына дейін жалғасады. Ата-аналар баланың құжаттарын электрондық үкіметтің e-gov.kz веб-порталы арқылы тапсыра алады. Жаңа оқу жылында 1 сыныпқа 370 мыңнан астам бала барады деп күтілуде. Былтырғы оқу жылынан биылғы оқу жылындағы 1 сыныпқа қабылдаудың басты айырмашылығы Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне білім беру, тәлімгерлік және балалардың қауіпсіздігі мәселелері жөніндегі 2024 жылдың 23 ақпанында қабылданған заңға сәйкес лицейлер мен гимназияларға 1 сыныпқа қабылдау кезінде емтихан өткізуге тыйым салатын ереже енгізілді. Барлық балалар дайындық деңгейіне қарамастан тең мүмкіндіктерге ие болады. Бұл бастама тестілеу мен әңгімелесуге байланысты 1 сынып оқушыларындағы психологиялық қысымды азайтуға бағытталған.